Мирабан, баңыз азиз достар, Крым татар иҗади берләшмәсе үз яйынларыны хәбәрләр информацион программасы иле дәвам итә. Бүген февральның 24-ы салы көне. Студияда Зүре Пенка булмакта, ватанымызда булып кечкен вакыйалар безнең мөхбирләребезнең левхаларында. Енді 9 жылдан берлі февральның 21-де халқара ана тілі күні қайт етілі. Кеченлері Исмаил Гаспринский адына Джумхурет китапханесінде Қырым татар тілінің яшатуф и инкшаф етіру хусысында сөз юрсетілді. ЮНЕСКО тешкіляті Қырым татар тіліні йоқ олайатқан лисанлар сырасына кірсеткені, ана тіліміз ғайет хафлы вазиетті екеніні кені біркере ізбатлай. Халқара ана тілі күніне бағышланып, милли китапханемізде өткерілген тедбір ғайет актуальдыр. Бұны статистика рақамлары да ізбатлайлар. Милли мәжілісте мәдениет ве тәсіл идаресінің башы Сафуре Каджаметова ос чықышында қайд еткеніне көре, бүгінде ярым адамызда оқыған 34610 қырым татар талебесінден тек 20% ана тілінде тәсіл алалар. Марузаджының фикірінде, бұл тіліміздің дәулет статусы олмағаны. Соңғы жылдарда тәсіл саласына сермеларны ерле әкімет органлары айырғаны. Емде чешіт фендер бойынша қырым татарча оқытмаға білген ожалар әзірланмағанынен бағылы. Бүгін ана тілін жаландырмақ үшін ең әуелі қорантада өзіміздің ана тілімізді лаф етмей керекміз. Ама біз зиялылар ве ожалар четте тұрмайып, на бүтін тешкілатларымыз бірлесіп, білесіз ана тілі оғырында күреш программасы черчевесінде бір сыра ішлер яптық. На бүгін де бұл халқары ана тілі күніні біз байран деп қайд етмейміз. Тіліміз инкишаф болсын, йоқ олып кетмесін деп. Енді біз әйәлінен чалышмаға йолларымызды планлаштыра ятырмыз. Китапхане хадимлері чықышлар япып, джентен эвел ана тілінде чыққан дерсліклер ақында кеніш малюмат берділер. Тәсіл хадимлері ве язджылар, меденет сасында чалышқан инсанлар ве чешіт джемат тешкілятлары іштірагынен олып кешкен тедбірде Сиран Усейнов ве Мелек Алединова тарафындан азырланған Қырым татар тіліні огрету бойынша оқытуф куланмалары тағдим етілді. 2008 сенесі ана тіліні инкишаф етуф программасына девлет тарафындан 100,000 гривня айрылды. Тіл халқының ең бұйык байлығыдыр адлы тедбірде бұлынған Қырым Юқары Радасының депутаты Милли Межлес Рейсінің муавені Римзе Ильясов бұл лейха девам етірлежегіні білдірді. Халқар ана тіліне бағышланған мирасимны Исмаил Гаспринский адына китапхане ве Маривчы бірлешмесі тешкіл етіп өткерділер. Эльмас Велиева, Дилевер Куртпулатов, хабарлер. Қырым Литва Акрусия муфтисы Номан Челебиджиханның хатырасына бағышланған тедбірлерден бірі Тунион Қырым Одесек педагогика университетінде өткерілді. Тедбірні университетінің оджа талебелері тешкілеттілер. Түнеуіні Қырым Одесек педагогика университетінде ұлу инсан сиясет әрбабы Номан Челебиджиханның хатырасына анмақ мақсадынен студентлер тарафындан азырланған тедбір өткерілді. Мирасим милли гимнымызнен башланды. Талебелердің диқатына редакциямыз тарафындан азырланған Нұман Челебиджиханның аяты ве фаалиеті ақында киноролик нұмайыш етілді. Тедбірде чықшыта болмыған Қырым татар ве Турк филология факультетінің деканы Энисе Абибулаева топланғанларға Нұман Челебиджихан ақында яны ашылған фактларыны білдірді. Нұман Челебиджиханның ант еткен мен деген сөздерінің мүэлифі біздің муфтиміз олғаны біледік. Ама гимнның музыкасыны кім язған? Оны 1934 сенесі біздің айдынларымыз Варшавада, Полонияда топлашып, Седат Усейннің тарафындан бұл сөзлер музыкаға қойылғаны белгілі еттілер. Нұман Челебиджихан халқымыздың тарихында әбеде яшап, яш нәсілге нұмыне олыр. Бір қаштені девамында Джанкой районының Сонақ көйінде Номан Челебиджиханның музейіні ачмаға есі көтерілмекте. Бұл меселе бойынша мейданға кетірілген үш группаның азалары Сонақта бұлынып, музей ачмақ меселесіні мұзакере етерек ілк чалышмаларына башладылар. Үшу күні Қырым үкіметінің бірінші рейсінің хатырасы аңылып, оңа дуа бағышланды. Әр елінің февраль 23-де Литва, Қырым, Акрусия муфтисы, Қырым татар үкіметінің бірінші рейсі Номан Челебиджихан Доған көйге барып, хатыра тедбірлерін кечірмек енді әнеге чеверілді. Бұл күні Джанкой районының Сонақ көйіне келген
Зиялларымыз, мерхум шайрлер Юнус Кандым, Шакир Селим, Вегерлі Джемачылық, Бұкойден Оман Челбеджиханның музейіні ачыма ғайесіні білдіреділер. Кешкенселе Қырым Юқары Шурасының депутаты Римзи Ильясов, Милли Межлісте Мединет ве Маариф Идаресінің елбашысы Фурика Джаметова, Қырым Татар Санаат музейінің мудирі София Еминовадан ибарет олған ишгруппа мейданға кетіріліп, бұл меселе девлет севиесінде бақылды. Тунеон ишгруппаның азалары ОКНД, Арқадаш джемиетлерінің азалары, ерлі джемаатшылықнен топлашып, халқымыздың улы оғлыны аңып, дуа мирасым откерділер. Музей ачмақ меселесі да бір кере музакере етіліп, құрылажақ мейданлық бақылды. Ну, біріншіден, бізлер бір ифак, бір отчет қаушаған, бір аңлаттық не япылды. Ве, ондан сон, адамларын фікірін кенеді айырдан дінледік. Чүнкі үч вариант барыды. Ве, үч варианттан, бір вариантқа біз тоқтадық. Бұл сені тек проектке айырса керек. Чүнкі ондан чоқ яп оламамыз біз. Проект 6-7 ай девам етер. Егер де проект азыр олса, менімші күчіміз етер, мадди тарафындан да чезмек, башламақ күчіміз. Жанкой район девлет мемуриеті рейсінің муавені Руслан Куртиитов, регионал межлісінің рейсі Энвер Абдувелиев, дин джемиетінің рейсі Ислам Сейтманбетов музей құрылжылығына керекли ярдым етежеклеріні білдірділер. Жанкой жумхуриеті ве дегер структуралары бұ ішке қол тұталар, бұтын ерден разылық берерлер. Біздің қолымыздан кегені қадар ярдымыны девлет тарафтан да япмаға бізлер разымыз. Ве иншалла қысмет олса, іш башланса, йолар юрышсе, Аллах сменесе ярдым етежеміз. Бұға яны көтерген Векойде музей құрджылығыны арс еткен Шукри Белялов, көшурасынен япылажақ чалышмаларыны өз үстіне алды. Бүгінгі көшімізді де бұл меселеге дада бір айдынлық кірсетілді. Бұл меселе енді конкрет чезілмеге яқынғы ошап көріне біз бұғынға пек мүйік үмітлер етеміз. Шындығы вақытта конкрет бір лафларын айтмақ қиын. Ебет. Ама біз бүйік үмітлер етеміз ке, тез вақытын ішінде, бір ел, екі ел ішінде бұл музейіні япы бітірін ішке түшілмесіге. Джемаатчылық арасында болуңған Межлісте Иштимай Иқтисади Идаресінің елбашысы Ресуде Измайлова, Исмаил Гаспринский адына китапхани мудирінің муавені Гүлнар Яғия ве дегер инсанлар музей ачылған сон ярдым етеджеклеріні білдірділер. Енді сейләнінің таныш олыңыз. Февраль 28 күні саат 12-де Ислам Тере Кировская қасабасының Али Баба қавиханесінде мезунлар көріші жеклер. Көрішуге 1986 сенесі Ташкент вилайеті Бегават районы Зафар қасабасының Шевченко адына 6 санлыны мектебіні бітірген мезунлар Давет әтілелер. Бағланмақ үшін телефон 8-0-814-21-73. Желял. Бұның енәзіз достар, қабелер информацион программасы соңына етті. Бізіні әркін ақшам саат 18-ден 20 дақы кешкенде, әртесі күні 9-дан 15 дақы кешкенде сейретіңіз. Әвілеріңізге бақыт, сиядет, мәбетлік тілейм. Сауықтың қалыңыз.